Yendim şimdi Ulu Vatan Soğukusunda 70 yıllık toylağı alıp oturmuz. Bu endi jeñis. Öte Kazak üçin erekşe jeñis. Kazak bu jerde ağızın toltırıp osı jeñiske biz de jeñimpazbız dep aytuğa әлем деңгейде ауызыңыз толтырып айтуға ту көтеріп бейтіп дүрілдетіп тұрып тойлауға біз міндеттіміз. Ал енді 32-ші жылдың 32-ші жылдың ашаршылықтан қазақтың кең жартысы аштан өліп, жұмыста шетелге қашып кеткен. Сол өзі жетім жетір анандай қиындықты басына көтеріп, оның үстіне репрессия болды. Қанша қазақтың бетке тар азаматтары кетті. Соған қарамай 600 мыңнан астам 700 мыңға жуық қазақтың ұл мен қыздары осы майданға барды. Ал кішкентай ғана халық. Ол кезде осындай неге байланысты. Ал енді соның тең жартысы сол қан майданда қалды. Тең жартысы. Қазақстандықтар сол 1,5 миллионның 1,700 мың жуыққа келді. Бүгедегі бар, басқасы бар, аман есен келгені. А қазақтың барған 600 мыңы 700 мыңға жуық, оның тең жартысы қан майданда қалды. Сондықтан біз осынша қан төккенбіз. Сонша бабаларымыз, аталарымыз қан төгіп өмірін берген. Біздің территорияда соғыс болған жоқ. Украинаны босатты, Польшаны босатты, Берлинді алды. Ал енді сонда кешегі күні Польшаның көрмейсіз бе? Енді әртүрлі отсалам десе оңай ғой. Польшаның ана сыртқы істер министрі осы Освенцимді Украина босатты. Біреулер мияқта шықты, оны орыс босатты деп. Орыста басатқан жоқ, Украинада басатқан жоқ, ондай әскер болмаған ондай кезде. Қызыл әскер болған 43 жылға дейін, 43 жылдан кейін Совет кеңес әскері болған. Ал оның құрамында қазақ та болған, өзбек те болған, грузин те болған, якут та болған, татар да, башқұр да, бүкіл кеңес одағында қанша ұлттар соның бәрлігі болған. Сол Освенцимді Құдай біледі. Жоқ дегенде бірнеше қазақтың азаматтары болды. Ал осы ырду-дырду да жасау үшін ырткі салу үшін осы тарихқа келіп қол сұғу үшін арқасында енді украиндер азат етіпті, орыс азат етіпті деген өздерінше бір сауда саттық болып жатыр ана жақта. Ол дұрыс емес. Кеңес сол кезде тарихта жазылған ба, кеңес әскері деп сол кеңес әскері босатқан. Оны ешқандай басқа оны талдайтын ететін жоқ. Оның ішінде бәрі де болды, қазақ та болды оның ішінде. Сондықтан біз бұл жеңістің 70 жылдығын толық тойлауға орысша айтқанда правамыз да бар и мы обязаны біз соны өтеуіміз керек міндеттіміз соны атап өтуге а енді ол біздің астық қанша бердік мал қанша бердік қанша атты әскері ол кезде жылқы қанша бердік оның үстіне керек десе мына шымкенттегі свинцов мыс заводы бар қорғасын әрбір 10 оқтың 9-ы біздің қазақстанның оғы Қазақстанда өндірген, Қазақстанда шыққан оқ. Әрбір 10 оғын 90%. Оны кім жасады? Сол Кентауы бар, соларына недегі біздің қазақтың апаларымыз, аналарымыз, балаларымыз, шалдарымыз, соғысқа бармаған адам бәрлігі сол рудникте істеп, сол қорғасынды шығарып, содан оқ жасап жіберіп тұрды ғой. Ал оқ болмаса немен атады ол? Рогатмен атады ма? Ал енді осындай өзін енді басқасы басқа көп. Осындай біз өзіміз үлесіміз қосып атқан халық ретінде біз бұл жеңісті тойлауымыз керек. Міндеттіміз. И біз өзіміздің аталарымыздың біздің осы батырларымыздың бәрін көрсетуіміз керек.